Қайырлы күн, қадірлі ұстаздар мен тыңдаушылар. Домбыра қазақ халқының жаны. Оның үнінде табиғаттың сыры, даланың үні бар. Табиғат пен адам арасындағы үйлесімді ең әдемі жеткізетін аспап домбыра. Мен Иван Трубицын атындағы номер 17 жалпы орта білім беретін мектеп гимназиясының 6 сынып оқушысы Асанбай Ернар. Бүгін сіздерге домбыра үніндегі табиғаттың сырын, оның экологиялық маңызын Менің зерттеу жұмысымның тақырыбы домбыра үніндегі табиғаттың сыры, домбыра табиғаттың сыйы. Оның жасалуында табиғи материалдар, ағаш, тері, желім және ішек қолданылады. Бұлар табиғи болғандықтан оның экологиялық маңызы өте зор. Домбыраның мойны мен шанағы табиғи ағаштан жасалады. Шеберлер көбіне өрік, шырша, қарағаш, қайың, жөке сияқты ағаштарды алады. Мысалы, шырша дыбысы жақсы өткізеді, қара ағаш қоңырын береді. Әр ағаштың өз мінезі, өз үні бар. Табиғатты қорғау ұлттық өнердің түбінен қорғау деген сөз. Бір домбыра жасау үшін бір ағаш кесіледі. Егер әр адам оның орнына бір ағаш егіп отырса, табиғат тепе-теңдігін сақтап қала алады. Қазіргі кезде көптеген шеберлер экологиялық таза материал қолдануға тырысады. Мысалы, өсімдік шайыры, табиғи желім сияқты. Табиғатты қорғау, ұлттық өнерді қорғау деген сөз. Себебі домбыраның үні табиғаттан бастау алады. Мен зерттеу жұмысын жазу үшін интернет көздерінен шеберлердің пікірлерін қарап қана қоймай, жерлесіміз 20 жыл бойы домбыра жасаумен айналысып жүрген Әбдіхамит Жұмақожаевпен сұхбаттастым. Ол кісі домбыра жасаудағы ең басты талап ағаштың дұрыс кептірілуі мен табиғи тепе-теңдіктің сақталуы екенін айтты. Себебі табиғи материал неғұрлым сапалы болса, домбыра үні соғұрлым таза, өміршең болып келеді деді. Ассалаумағалейкум, Әбдіхамит Жұмақожаев ата. Алейкумассалам, кел балам айналайын. Сізге қоятын сұрағым бар еді. Иә, айтайын. Сіз қанша жылдан бері домбыра жасаумен айналысасыз? Мен 15-20 жылдай болды домбыра жасап жүргеніме. Одан бұрын домбыраны ремонттап, домбыраларды музыкалық мектепте оқитын балалардың домбырасын жөндеп жүрген. Сол 15-20 жылдан бері қарай осы домбыраны жасауды үйреніп, қолым бос кезде домбыра жасаймын. Домбыраларда қандай ағаштан жасайсыз? Домбыраны қарағайдан, кепкен қарағайлардан сасына дейді. Қарағаштардан, ағаштың бәрінен домбыра жасауға болады. Мен енді табылған ағаштармен жасаймын. Ал енді жақсы домбыралар жасау үшін жаңағы өрік, дуб дейді, емен, қайың, жиде, сол сияқты жаңғақ ағаштары, қатты ағаштар, ыстық суықты көп қабылдай бермейтін, ылғалды қабылдамайтын дауыстары кішкене таза шығады олардың. Ал енді негізі жақсы домбыра жасау ол шебердің көп байланысты. Домбыра жасайтын адамға байланысты. Кейбір адамдар әр түрлі жасайды. Біреуі бұлай, біреуі бұлай. Домбыраны қалай жасайсыз? Қысқаша айтып беріңізші. Домбыраны жасау үшін бірінші мынандай қалып жасаймын. Қалып жасаймын да осы қалыпқа жаңағы анау ағаштардан жаңағы шанағына қарағаш болмаса қарағай соны пішіп аламын да осы жерге отырғызып ыстық неге қойып ыстық трубаға қоямын да иемді мынаған пішіп аламын да отырғызып сөнегейін тілейге отырғызамын. Содан кейін бетін жасаймын. Міне бетін. Соны мынаған өлшеп аламын да бетін салып
Содан кейін мынаның бетіне мына жерге шпон деген болады. Шпон жапсырамын. Соны тазалаймыз. Жаңағы. Табиғаттың үні, домбыраның үні, ағаштың сыбдыры, желдің ысылы, өзеннің сылдыры, бәрі де оның ішінде. Табиғатты аялай білейік. Сол кезде ұлттық өнердің де үні мәңгі жасайды.